Сәлематсыздар ма? ТПП кафедрасының лекторы Сенгірбек Лаура Каликуловна арнайы тағайындалған өнімдердің технологиясы пәні. Төртінші дәрісіміздің тақырыбы балалардың тамақтануы, бір жасқа дейінгі балалардың тамақтануы, мектеп жасына дейінгі балаларды тамақтандыру және де оқушылардың тамақтануы. Жоспар бойынша бір жасқа дейінгі балалардың тамақтануы, 1-3 жас аралығындағы балалардың тамақтануы, мектепке дейінгі мекемелердегі тамақтану және де мектептегі тамақтану үрдісі қарастырылады. Балаларға арналған азық-түліктер балалардың жас шамасына байланысты бөлініп есептелінеді. Осыған орай балалар мына топтар бойынша бөлінеді. Бірінші, ерте жастағы балалар туылғаннан бастап 3 жасқа дейін. Екінші, мектеп жасына дейінгі балалар 4-6 жасқа дейінгі. Және де үшінші, мектеп жасындағы балалар 7-16 жасқа дейінгі балалар. Балаларды тиімді тамақтандырудың негізгі принциптеріне мыналар жатады. Бірінші, рационның калориялығының тәуліктік энергия шығындарына сәйкестігі. Екінші, тамақтанудың сапалы адекваттылығы. Үшінші, рациондағы тағамдық заттардың теңдестірілген арақатынасы. Төртінші, тамақтану режимі. Бесінші, тағамдық заттардың биологиялық және тағамдық құндылығын, жоғары органолептикалық қасиеттерін және де сіңімділігін сақтау мақсатында тағамдарды дұрыс аспаздық технологиялық өңдеу. Балалар мен жасөспірімдер үшін ақуыздар, майлар, көмірсулар мен энергияның тұтынудың ұсынылатын нормалары төменде кестеде көрсетілген. 0-3 ай аралығында 4-6 ай, 7-12 ай, 1-3 жас, 4-6 жас, 6 жас, яғни оқушы кезіндегі, 7-10 жас, 11-13, яғни жасөспірімдер, 14-17 жас, бозбала, бойжеткендердің жалпы бір күндегі энергия жаңа қажеттілігі, соның ішінде майлар, көмірсулар және де ақуыздардың мөлшері осы кестеде көрсетілген. Келесі, бір жасқа дейін балалардың тамақтануы, яғни ол табиғи емізу процесі. Тамақтандыру баланы биологиялық анасының кеудесіне тікелей қолданған кезде жүзеге асырылады. Аралас тамақтандыру, емшек сүтімен емізуді кемінде 150-200 мл, әйел сүтін жасанды алмастырғыштармен тамақтандыруды қамтиды. Келесі жасанды тамақтандыру, бұл нәресте тек әйел сүтінің жасанды алмастырғыштарын алатын тамақтандыру түрі. Балаларды тамақтандырудың үлгі схемасы. Мысалы, әр жаңағы жас ерекшеліктер бойынша балаларға жаңа тамақтандыру барысындағы қажетті өнімдердің мөлшері. Мысалы, жеміс шырындары, жеміс езбесі, сүзбе, жұмыртқа сарозы, көкөніс езбесі, ботқа, ет езбесі, балық езбесі, айран немесе сүт, нан, кепкен нан, печенье, өсімдік майы және сары майдың жалпы жас ерекшеліктеріне байланысты мөлшері мына кестеде көрсетілген. Балалар ұжымдарында тамақтану режимі мен ұйымдастырудың гигиеналық принциптері. Өмірдің алғашқы 3 жылында бала диетаны күн ішінде шамамен бір келкі мөлшерде қабылдау керек. Біртіндеп 6-7 есе тамақтанудан 5-ке, содан кейін 4-ке ұлғайды. Мектепке дейінгі жаста күнделікті диета түскі аспен бірге тамақ қабылдаудың көлемі мен энергетикалық құндылығы бойынша бөлінеді. Бұл ауысу біртіндеп жүзеге асырылуы керек. Тамақтану режимі. Бірінші тамақтану таңғы ас күнделікті энергетикалық құндылықтың 25%-ын құрайды. Ол көкөніс салаттарынан және екі ыстық тағамнан тұруы керек. Біріншісі жарма, картоп және көкөніс тағамдары, жұмыртқа сүзбе, екінші ыстық сусындар, яғни соның ішінде сүт, сүт қосылған кофе, сүтке какао және де шай. Екінші тамақтану түскі ас күнделікті энергетикалық құндылықтың 30-35%-ын құрайды. Оған кемінде 3 тағам кіру керек. Біріншісі сорпа, екіншісі бүйір тағамы мен ет немесе балық тағамы, үшіншісі тәтті тағам. Үшінші тамақ түстен кейінгі тамақ баланың сұйықтыққа деген қажеттілігін қамтамасыз ету керек. Өйткені балалар түскі және күндізгі ұйқыдан кейін шөлдейді. Түстен кейін тәуліктік энергия құнының шамамен 15-20%-ын құрайды. Ол сұйықтықтан жемістерден, жидектерден, тәттілерден, печеньелерден, тоқаштардан тұрады. Төртінші тағам кешкі ас күнделікті энергетикалық құндылықтың шамамен 20%-ын құрайды. Және кем дегенде екі тағамды қамтуы керек. Біріншісі сүзбе, көкөніс, жарма және де басқа да тағамдар, түрінде ыстық, екіншісі сүт, желе және де айран, йогурт. Оқушылардың тамақтануы. Мектеп жылдары бұл баланың өміріндегі өте маңызды кезең. Мектепке барған кезде оның қоршаған ортасы ғана емес, өмір салты да өзгереді. Қозғалыстың толық еркіндігінің орнына оны бірнеше сағат бойы мәжбүрлеп отыру және де ақыл-ой жұмыс күтеді. Сондықтан балаға мектеп таңдағанда мектептегі тамақтануды ұйымдастыруға өте мұқият назар аудару керек. Мектеп жасындағы балаларға 3-4 сағат аралығында 4-5 рет тамақтану ұсынылады. Олар үшін
Күн ішінде тамақ ішудің келесі уақыты ең қолайлы болып саналады. 7:30 мен 8:00-ге дейін аралық таңғы ас, яғни 20%. 10-нан 10:30-ға дейінгі мектептегі таңғы ас, диетаның 15-20% құрайды. 1-мен 1:30 түскі ас, 35%, 4-мен 4:30 кеш жаңағы полдник дейді орысша айтқанда, кешкі ас, түстен кейінгі ас 10% құрайды. 7-мен 7:30-ға дейінгі аралық ол кешкі ас 20% құрайды. Жалпы бүгінгі тақырып бойынша айтылатын мәселелер осы. Назар салып тыңдағандарыңызға рахмет, сау болыңыздар.